Бүгін сіздерге мен маркетинг план туралы айтып өтейін. Coral Club компаниясының маркетинг планы өте оңай, жеңіл. Небәрі 500 баллмен директор боласыздар. Міне, 500 баллмен директор, 50-60 мың теңге зарплата алып отырасыздар, иә. Уже серебряный директорда сіз өзіңіз, артыңыздан бір директор шықса, уже сіз серебряный директорсыз. А золотой директорда екі ветка, небәрі екі веткадан директор, глубинадан екі директор, общий 2000 балл болу керек. Сонда сіз уже золотой директорсыз, 200 000 көлемінде табыс алып отырасыз. Изумрудный директорда үш веткадан директор шығу керек и глубинадан общий төрт директор санағанда, общий төртеу болса болды. 3500 балл, 300 000 көлемінде табыс түседі. Мына жерде бриллиантовый директорда үш ветка, небәрі үш ветка. Ешқандай ветка көп, 25-30 ветка ашудың қажеті жоқ. Бұл жерде глубинамен жұмыс жасаймыз. Общий глубинадан 8 директор шықса болды, 6500 балл, уже 400 мың көлемінде табыс аласыз. Содан кейін мастер званиесінде небәрі төрт ақ ветка, төрт ақ веткамен миллион доходқа шығасыз. Глубинамен жұмыс, глубинадан 16 директор шықса болды, общий 12 500 баллмен мастер боласыз. Енді бұл жерде берілетін проценттерді айтып өтейін. Директорда, міне, сіз артыңыздан директор шыққанда, уже сіз бірінші линиядан, міне, 10%, екінші линиядан бонус поколение, міне, 8%. Золотой директорда уже бірінші линиядан 10%, одан кейін 8%, 5% аласыз. Изумрудта, міне, 10%, 8, 5, 5. Қандай үлкен процент, иә? Басқа компанияларда ондай үлкен процент жоқ, 0,025% алады даже. Бриллиантовый директорда бірінші линиядан 10%, 8, 5, 5, 5 кете береді. Уже мына жерде қараңыз, мастерден бастап сіз уже плюс сізге қосып береді. Наоборот, бірінші линия 10 плюс 1, 11%, 9%, 5 плюс 1, міне, шексіз жетінші поколениеге дейін, міне, шексіз 1% аласыз до конца, шексіз 1%. Өте керемет, иә. Енді ары қарай мастерден ары қарай айтайын. Мастер болдыңыз, мастерде 12 500 баллмен мастер бола аласыз бізде и және 20 000 балл. Мына жерде 20 000 баллмен мастер болсаңыз, міне, 20 000 баллмен мастер болғанда, сізде уже сізге компания автобонус береді, үй программасына қатыса аласыз, еще мастерские каникулы, саяхатқа қатыса аласыз. Енді мастер төрт, небәрі төрт ақ ветка. Енді келесі артыңыздан да бір мастер шықса, небәрі өзіңізде төрт ветка, сол төрт веткадан бір мастер тағы шығаратын болсаңыз, общий глубинадан 24 директор шығу керек. Сізге беретін процентті қараңыз. Мастер болғанда сізге плюс 1% қосып береді. Міне, артыңыздан бір мастер шыққанда плюс 2% қосып береді. Бірінші глубинадан 12, одан кейін 10%, 7%. Қараңызшы, қандай көп. Ана 1% дейді, енді мастер шыққанда плюс шексіз 2% аласыз. Содан кейін артыңыздан екі мастер шығарсаңыз, дабл серебряный мастер боласыз, иә. Тоже небәрі төрт ветка. Міне, тоже о да тоже сізге процент қосып береді: 13%, 11%, 8%, міне, шексіз 3% аласыз. Жетінші глубинадан ары қарай до конца шексіз 3%. Қандай күшті! Золотой мастер үш, төрт веткадан небәрі үш мастер шығаратын болсаңыз, тағы да процент қосып береді, 14%. Мынандай процент ешқайда жоқ. Наоборот, мен басқа компанияларда 0, 0, 25, 0 деп бүйтіп азая береді. Міне, 4%. Платиновый мастер. А мына, кстати, мына жерде уже екі мастерден кейін мына жерде ешқандай сізден отрыв сұрамайды. Отрыв жоқ. Нағыз пассив деген міне осы бізде, Coral Clubта нағыз пассив бар. Ешқандай отрыв сұрамайды сізден, нағыз пассив. Еще сіз қаншама процент аласыз глубинадан, қараңызшы. Алты мастер, алты веткаңыздан алты мастер шыққанда, сізге уже 14,5, одан да көбірек, міне, 12,5, міне, осындай 4,5 плюс глубинадан. Қараңызшы, қандай керемет! Осындай без пассивте отырып, осындай табыс алып отырасыз. Ешқандай отрыв сұрамайды. Небәрі потолок 10 ветка бізде. 24-30 ветка ашудың, миллиондаған ветка ашу қажет жоқ. Веткадан веткаға жүгірмейміз. 10 ветка потолок, звездный мастер боласыз. Еш пассив, нағыз пассив. 15 проценттен бастап 5% глубина шексіз. И сізге автобонус бар, недвижимость бар, еще саяхат бар. Мына каждый мына мастер автобонус алғанда, сіз уже сіз де алып отырасыз мына автобонусты, премияларды. Қандай күшті, иә? Міне, осындай жеңіл маркетинг план бар, нағыз пассив бар Корал Клуб компаниясында.